Нигерияның астанасы Абуджа қаласында болған жарылыстан 21 адам қаза тапты. Жарақат алғандардың саны 50-ден асты. Жарылғыш зат сауда орталығының маңына халық ең көп шоғырланған жерге қойылған. Сол себепті құрбандар саны да көп болды дейді полицейлер. Ланкестік оқиғаны әзірге ешкім мойнын алған жоқ. Бірақ соңғы кезде Нигерияда Боко Харам тобының қатысуымен жасалатын ланкестік әрекеттер саны күрт артып отыр.